Алматыда 26 сәуір күні 40 шақты елдің желаяқтары қатысатын марафон өтеді. Орталық Азиядағы ең ауқымды қайырымдылық марафонына жарты жылдан бері жүргізілген дайындық жұмыстары аяқталып жатыр. Осымен 4-ші рет өткелі отырған марафонға шамамен 15 мың адам қатыспақшы. Жүгіру қашықтықтары 3 шақырымнан 10-21 және 42 шақырым 195 метрге дейін созылады. Қала қонақтары мен тұрғындар үшін Абай, Әл-Фараби даңғылдары мен Сайын көшелерінің белгілі бөліктері уақытша жабылады. Өтініш беру жарнасы 1500 теңгеден басталғанымен, одан да көп төлеу қатысушылардың өз еркінде. Ұйымдастыру алқасы жиналған қаражат спорт кешенін салуға жұмсалады дейді. Жиналған қаражаттың барлығы Алматы қаласының нөмір 9-шы сөйлеу қабілеті өте нашар балаларға арналған мектеп-интернатының аумағында заманауи спорт стадионының құрылысына жұмсалады.